Қандай қар. Машинаның қай жерінен келеді. Тау. Тау, тау. Жоңғар Алатауының тауына бірінші ең күрделі перевалдың бірі. Бұл Жүнжірек деген ауыл бар. О, төменде. Где-то 4 километр жерде төменде. 4 километр төмен кетсем қазір Жоңғар Алатауына. Омартаға кетіп барам. Марттың 30-ы. Алакөл ауданы, Қабанбай ауылы, Лепсе округінің 4-ші фермасы, Шымбұлақ деген ауыл, бұрын Голубев Запор деп аталған. Омарта сол жерде, соған түсіп барам. Мынау ашылғаны, оның алдында мына қар отырып қалды. Иә. Биыл қар көп жауды, жақсы. Бәрі сән болады биыл. Мына жерден аман есен өтіп алсам. Мына жерден өтсем, кішкене тәжірибе алып алам ғой. Ар жағында осындай әлі 2 перевал бар. Мына жерден тәжірибе алып алып, машинаның оңға, солға қашқан, артқа қашқан аяқ жаттап алады, болды. 20 минут курс молодого водителя. Болды, одан кейін айдай береміз.